Қайырлы күн, құрметті телекөрермен, біз дәл қазір отандық өнім бағдарламасының аясында Шымкент қаласында орналасқан КХ Зәуре шаруа қожалығында қонақтамыз. Дәл осындай жылжайда қолымда тұрған кереметте қызанақтарды өндіреді екен. Жалпы 2019 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан бұл жылжайдың тіршілігі қалай, осы тұрғысында әңгіме өрбітетін боламыз. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті телекөрермен, дәл қазір менің жанымда Мерей есімді азамат тұр. Дәл осы жігіт, осы жердің қызанақтардың дұрыс өсуіне, өнуіне барлығына жауапты маман, агроном. Жалпы өзіңізден сұрай кетейік, бұл жерде қанша түрлі қызанақ өсіріледі? Биылғы сезонда бұл жылжайда тек қана бір түрлі сорт егіліп тұр. Ал жалпы негізі әртүрлі гибридтер өсіреміз. Оның ішінде черрилер бар, сливовидныйлар бар, биф томаттар, кистевой. Әр жылы рынққа қарап, сөйтіп өсіріп, егіп баптаймыз. Түсінікті, жалпы түрлі қызанақ өнімдері өте көп қой қазіргі таңда. Дәл қазір, дәл осы жылы жайда өндірілген қызанақ түрлеріне тоқталсақ, олар жалпы шығу тегі қайдан шыққан, оларды баптап өндіруге қанша уақыт кетеді? Қазір жылжайда өсіп тұрған голландиялық гибрид, Умагна деп аталады. Жалпы негізі егетіндеріміз тек қана сол голландиялық гибридтер, өзін жақсы көрсетіп жатыр, урожайын жақсы береді, дәмі де жақсы, и баптап өңдеуге өте ыңғайлы гибридтер. Бұл тұқымдарды сол Голландиядан арнайы тапсырыспен алдыртамыз. Әртүрлі компаниялар ап келеді, оның ішінде мысалы Риксван, Деройтер, Сингента деген секілді жақсы-жақсы компаниялар әкеп береді. Ал жалпы өңдеп баптап, және урожайға шығу уақыт, біту басынан бастап бітетін уақыты, где-то бір 4-5 ай көлемі. Мерей, бұдан өзге қазіргі таңда енді бір өнімді алу үшін 5-6 ай көлемінде уақыт керек дедің. Ал жалпы бұл өнімді қазіргі таңда қай елдерге экспорт жасап жатырсыңдар? Жаңа қателеспесем естіп қалдым, Ресей мемлекетіне түрлі шет елдерге тасымалдаймыз дегенді. Экспорт жағына келетін болсақ, негізі бұл жерде основной баға рөл ойнайды. Негізгі рынок Қазақстан. Осы Қазақстанның ішінде мысалы жаңағы батыс жақтарға, солтүстік жақтарға кетіп жатыр. Ал егер бағасы жақсы беретін болса, онда Ресейге де тасымалдаймыз. Ресейге основной где-то бір 20% ғана кетеді, 20-30%. Ал қалған урожайдың бәрі осы Қазақстанның ішінде сатылады. Қатар енді сіз нағыз осы маман шебері болғаннан кейін сұрақ алып жөн көріп отырмын. Жалпы мына қызанақтарды дәл осылай қып-қызыл етіп өсіруге қандай тыңайтқыштар қосуға болады? Тыңайтқыштарға келетін болсақ, бізде гидропоника тәсілі. Бұл гидропоника тәсілінде біз тыңайтқыштардың бәрін ертіп береміз. Яғни мысалы, кәдімгі топырақта өсетін қызанақтарды алатын болсақ, олар мысалы топырақтағы бар макро-микро элементтерді сіңіретін болса, біз сол барлық макро-микро элементтерді анализға жіберіп, қандай тыңайтқышты өсімдік өзіне алып жатыр, қандайын алып жатқан жоқ, соның бәрін есептеп, калькуляциямен шығарып, беріп отырамыз. Жалпы сонымен қатар тағы да қоя кететін сұрақ, мәселен байқап тұрсам, мына жерде әдетте қызанақтар жерде өседі, ал сіздерде былай төбеге қарай өседі екен, сосын бірнеше түп болып өседі, қателеспем, 4-5 түп болып, сол туралы айтып өтсеңіз. Бұл негізі жаңағы өсімдіктің гибридіне байланысты, яғни ол бөлінеді, мысалы топырақтық болып бөлінеді, теплицан болып бөлінеді, бұл гибридтер сол теплицан гибридтері. Мысалы, обычный грунттан мысалы 3, максимум мысалы 4 кесте алуға болатын болса, бұдан 15-16 ары қарай кете береді. Ал жалпы бір ғана осындай түптен қанша өнім шығады жалпы саны? Бір ғана түптен киломен есептегенде ол негізі қате пікір деп есептеймін, мен өзім. Неге десеңіз, основной негізі барлық калькуляция квадрат метрінен шығады бұл жерде. Бір квадрат метрден қазір осы күзгі оборотта 10-12 килограмм ойналуға болады. 12 килограмм да ойналуға болады.
тамаша. Жалпы сонымен қатар, байқап тұрғаным, мұнда арнайы теплица болғандықтан, жылжай болғандықтан, жерге топырақтар өндірілген, және тамшылап суару әдісі қолданылған екен. Сол туралы тоқсына толығырақ айтып кетсеңіз. Субстратқа келетін болсақ, мына өсіп тұрған материал бұл субстрат деп аталады. Минералы топырақ, топырақтың алмастырады, топырақты алмастырады. Яғни мысалы минераловатный субстрат деп аталады бұл. Бұл кәдімгі стекловатаны жоғарғы температурада қыздыру арқылы және өзінің технологиясы мен жаңағы волокналарды біріктіру арқылы жасалатын материал. Бұның бір плюсы, плюсы көп, негізі бір плюс емес. Бұда мысалы жаңағы тыңайтқышта суды қандай мөлшерде беру керек, қандай мөлшерде азайту керек, соның барлығын реттеп отыруға ыңғайлы бұл. И яғни өсіруге өте қолайлы. И сосын мысалы топырақта 1-2 жыл өскеннен кейін ол топырақта әртүрлі аурулар, зиянкестер шоғырланып жинала береді ол. Жыл сайын жинала береді. Ал бұл субстраттарда ондай жиналмайды. Яғни бұл субстрат бір жыл қолданыс, бір жылдан кейін болып жарамсыз, басқасымен ауыстырып отырасыз. Сол үшін бұда ондай риск болмайды. Яғни жыл сайын жаңартып отыру керек міндетті түрде. Суару әдісіне тағы да тоқталып өтсек, яғни суға қателеспесем арнайы тыңайтқышты ерітіп қосу арқылы тамшылатып, яғни түбіне енгізу арқылы суарастыр, иә? Дәл солай. Осы капельница, көріп тұрған капельницаларыңыздай, осы капельницамен су барады түбіне. Тағы бір ерекшелік, мына жерде байқағаным, жердің астында арнайы қарасаңыздар жылу дүниелері орналастырылған, және жоғары жақта жылу трубалары деп айтсақ болады ғой, трубалар орналастырылған. Соған байқадым, яғни бұл теплицаның ішіндегі, жылжайдың ішіндегі ауа температурасын бір қалыпты сақтап тұруға көмектеседі, иә? Сонымен қатар тағы қандай жағдай керек дүниелері бар? Теплица, бұл теплицаның негізі көп плюсі бар. Бұндай неде соғылған, жылжайларда, именно осы типте соғылғандардан. Бұл трубалар мысалы біріншісінен жаңағы отопление, жылу жүйесі болып саналады, и екіншісінен осы трубалар арқылы бүкіл өсімдікке қарау жұмыстары атқарылады. Яғни мысалы биіктелешкілерге шығып өсімдікті орайды, іледі, и және де өнімді терген кезде де арнайы телешкілермен осы трубалармен жүреді. Рельстің рөлінде атқарады бұл трубалар. Жоғарыдағы трубалар, олар тек қана жылу жүйесіне жауап береді. Және де перделер бар, көріп тұрғаныңыздай. Ол перделер мысалы күн ыстық кезде күн сәулесінен қорғаса, күн салқын кезде жылыжайдың ішіндегі температураның түсіп кетуінен сақтайды. Яғни сыртқа ауа салқын болса, іштегі жылы ауаны қорғап тұрады. Және де форточкалар бар, фармугалар бар. Ол фармугалар екі жағынан ашылады, батыс және шығыс жағынан. Үйтіп ашылатын себебі, егер мысалы батыстан жел соғып тұрса, сквозняк болмау үшін шығыс жақты ашып қоясыз, сөйтіп іштегі ауа айналымын реттеп отырасыз. И вентиляционный система бар, тоже вентиляторлар бар. Мен сұрайын деп отыр едім. Yeah. Жаңа байқаған ішегі ауаны айналдырып отыру үшін арнайы вентиляция жүйесі бар екен, сол туралы. Вентиляция жүйесі бар, ол вентиляция жүйесі постоянно циркуляция воздуха, обмен воздуха айналым болып тұрады. Ол айналым себебі керек, ол іште мысалы мертвый климат дейді да көп жылжайдың ішінде, егер вентиляция болмаса, ол мысалы жаңа трубаға жақын жақтары жылы, ылғалдылығы аз болса, басшы жақ және орта жақтарында мысалы ылғалдылық көп, и салқын болуы мүмкін. И содан өсімдік ауырып, неше түрлі аурулар, зиянкестер пайда болуы мүмкін. Ал жаңағы циркуляция соның бәрін нормализовать етіп отырады. Бір қалыпты ұстап отырады, иә. Мерей, жалпы енді сіз агроном маман ретінде осы тұста сұрап қалған жөн болып отырмын. Жалпы мынау қызанақта болатын ауруларға тоқталайықшы, қандай аурулар болуы мүмкін? Қандай аурулар болған кезде әртүрлі аурулар болуы мүмкін, аурулар, зиянкестер де әртүрлі болуы мүмкін. И сол ауру мен зиянкеске күресетін шараларда ол өзі негізінен екі топпен жүреді, екіге бөлінеді. Оның біреуі мысалы химиялық болса, екіншісі биологиялық болады. Көбінесе осы жылыжайларда
көп тарайтын, мысалы, зиянкестерге тоқтайтын болсақ, олар мысалы жаңағы тута абсолюта дейді, томатная моль, и потом белокрылка, трипс, клещтердің әртүрлі, кенелердің әртүрлі түрлері болады, паутины, ржавый деген секілді. Солардың барлығына химия және биология екеуі қатар жүреді. Химиялық жол дегеніміз, ол яғни және дәрі шашу арқылы, неше түрлі пестицидтер шашу арқылы жойылатын болса, биологиялық түрлері олардың әр зиянкеске өзінің зиянкесін жібереді. Яғни энтомофагтарды жібереді. Уды өлтіреді. Уды өлтіреді деген немене. Ол яғни, мысалы, личинкісін жеуі мүмкін, или жәнегі сол зиянкестің үстіне парализовать ететінде ғып, өзінің личинкісін сап кетуі мүмкін, ішінен жеп қояды ол зиянкесті. Әртүрлі жолдары бар сондай. Түсінікті. Жалпы енді бұндай жылыжайларға арнайы үлкен қаражатты талап етеді. Ал үй жағдайында, мәселен, осылай отырғызатын болсақ, қалай бастаған жөн болады? Үй жағдайында келетін болсақ, жаңағы басында айтылып кеткенде әртүрлі гибридтер болады. Ол жаңағы топыраққа, жылыжайға әртүрлі бөлінетін. Үй жағдайына сол топырақтың гибридтері дұрыс деп есептеймін. Неге десеңіз, үй жағдайында бүйтіп басып өсіру ол әр адамға қолынан кемейді, келсе де ыңғайсыздау деп ойлаймын. Неге десеңіз, бұндай өте ауыр жұмыс қой негізі бұл. Болын баптап қарау, уақыт керек оған. Жалпы сонымен қатар тағы бір қызықтырып тұрған дүниелердің бірі негізі көптеген адамдардың жадында сақталып қалған, иә? Жылжайдың өсімдіктері, я болмаса қызанақтары өте дәмсіз болады, я болмаса бір басқаша бір дәм болады деген сияқты адамдарда сондай бір дұрыс емес пікірлер қалыптасып қалған. Осы тұрғысында не айтасыз? Бұл тұрғыдан айтқанда жылжай мен және грунттың помидорлары қызанақтарының екеуінің айырмашылығы именно осы мына гидропоникаға келетін болсақ, біз бүкіл элементтерді жаңа басында айтқандай бере аламыз. Яғни ол бүкіл өзіне керек нәрсені алған өсімдік, ол дәмді болуы тиіс, ол дәмді болады. Ол қате пікір деп ойлаймын. И бұл пікір негізі жаңағы союз кезінен қалып кеткен деп ойлаймын. Неге десеңіз, ол союз кезінде көп тепілсалар, мысалы грунт болды, гидропоника болған жоқ, помидорлар дәмді болды и адамдардың жанында қап қалды. Топырақтан шыққан помидор ол мына секілді гидропоникаға қараған кезде дәмді деген. И бұл гидропоникада көп айтады, мысалы сендер бұған силитра беріп жатсыңдар, сендер просто качать етіп жатсыңдар, адамдарды улап жатсыңдар. Сондай пікір қалыптасып қалған. Ол пікірді тоже жоққа шығаруға болады. Неге десеңіз, жаңағы топыраққа керек элементтерді ғана, өсімдікке керек элементтерді ғана береміз біз. Біз мысалы силитра бермейміз. Основной мысалы қазір грунтты өсіретіндер, олар силитрамен качать етуі мүмкін көбі. Но бұл жерде силитра қолданбайды. Өсімдікке қандай элементтер керек, соның калькуляциясын жасап, есептеп, анализға жіберіп, каждый 2 апта сайын анализға жібереміз, соған байланысты рецепт жасап, сөйтіп өсіріп отырған жайымыз бар. Сонымен қатар тағы бір байқаған дүнием, мына жерде арнайы аралардың көмегімен дәл осы жылжайды тазартып отырады екен. Сонымен қатар мында тұрған арнайы жабыстырмалар, скотч деп айтамыз қарапайым тілде, солар арқылы жылжайдың тазалығын сақтап отырады екенсіздер. Осы дүниелер қаншалықты керек? Бұл жерде араның тұрған себебі, ол тозаңдатушы. Яғни бұл биологиялық әдіс тоже, таза әдіс, ешқандай химия қолданылмайды, гормон қолданылмайды, яғни табиғи жағдайда жаңағы өсімдікте түйін пайда болу үшін оларды бір-бірімен тозаңдатқызады. Сол мақсатта тұр аралар. Бұл аралардың барының келу жағына келетін болсақ, бұл аралардың бәрі иностранецтер деп айтсақ болады, шетелден келеді. Израильдан, Голландиядан, Россиядан, Украинадан келеді. Бірақ Қазақстанда өндіріліп шықпайды бұл аралар. Кәдімгі табиғи шымелдер бұлар.
Алдына жапсырмаларға келетін болсақ, бұл жапсырмалардың барлығы жаңағы айтылып кеткен зиянкестерге қарсы қойылады. Олар осы жапсырмаларға қарап, біз қай жерде қандай зиянкес бар екенін біле аламыз. И соған байланысты ары қарай уже шешім қабылдаймыз. Онымен қалай күресу, и қандай әдіспен күресу жайында. Құрметті телекөрермен, сонымен қатар бұл жерде байқағанымыз арнайы өсімдіктерді іліп қоятын ілмектер бар екен, күрчок деп айтамыз ғой. Сол туралы айтып кетсек. Иә, бұл күршіктер жайлы айтып кететін болсақ, негізі бұл жылжайда қолданылатын күршіктердің барлығы қайтадан басқа шетелден кіреді, негізі шетелден кіреді барлығы. Олар тоже Түркиядан, Голландиядан сүйтіп келеді. И осы жақтағы жаңағы шаруа қожалықтарына сатылады. И үлкен сумада сатып алады ол күршіктерді. Сондықтан ондай шығынға батпас үшін өзіміз сым алып, оцинкованный тура сондай сым алып, өзіміз жаңағы инженер балалар бар. И сол инженер балалар механизмін жасап, қалай майыстыру керек екенін сол күршікті қолдан жасап жатырмыз қазір. Ал көріп тұрғандарыңыздай, дәл осындай ілмекті жасау үшін әртүрлі көлеміне қарай уақыттар керек, осы тұрғысын айтып кетсеңіз. Ол тұрғыдан айтатын болсақ, дәл осындай ілмектерді жасау үшін қазіргі кезде 3 маман жұмыс істеп жатыр. Ол 3 маман күніне 5-6 мың ілмек жасайды. И объемға байланысты сол ары қарай күнге шағылады. Сонымен қатар, мұнда байқағанымызда көптеген техника түрлері бар екен. Соның бірі дәл қазір мына артымызда тұрған техника, яғни бұл не үшін керек? Бұл артымызда тұрған техниканың аты система туманообразования высокого давления деп аталады. Яғни өте үлкен қатты қысымда суды ішке бүркіп шашып тұрады. Бұл аппараттың қосылатын уақыты қатты ыстық кездерінде, жаз уақыттарында, жылыжайдың іші өте қатты ысып кеткен кезде, өсімдікке қолайсыз жағдайлар туған кезде, оған мысалы ылғалдылық жетіспеген кезде, жоғарғы температура көтеріліп кеткен кезде, сол кезде қосылады и ары қарай өнім алуға көмектеседі. Бұл тоже турецкий аппарат, шетелден келген, иә, Түркиядан келген, осы биыл қойдық. Сонымен қатар, жаңа атап өткеніміздей, мұнда қауіпсіздік шаралары үшін, арнайы жұмыстың өнімділігі үшін түрлі техникалар қолданылып жатыр. Солардың бірі дәл қазір артымызда тұрған үлкен су қоймалары десек те болады. Одан кейін жанында тұрған түрлі аппараттар. Бұлардың жалпы қызметі қандай, жалпы бұлар сіздердің жұмыстарыңыз жеңілдетуге қаншалықты үлес қосып жатыр? Жалпы бұл зонаның аты ирригационный зона деп аталады. Яғни жаңағы өсімдікке суғару жүйесі осы системалар арқылы жалғанады. Яғни мына артымызда тұрған бочкалардан су келеді, таза су келеді и артыңызда тұрған миксерге жетеді ол. Мына жақтан 3 бочка бар, ол 3 бочкадағы жаңағы тыңайтқыштар салынады, 2 бочкасына тыңайтқыш салынады и біреуіне кислота құйылады. Ол кислотаның мақсаты жаңағы судың pH-ін регулировать ету үшін, егер көтеріп түсіру үшін. Сол жақтан кислота мен тыңайтқыштар кеп қосылады, миксерде таза су мен тыңайтқыш араласып ішке қарай полифқа барады. Яғни су жүйесі жүргізіледі, иә? Тамаша. Сонымен қатар, бұл жерде қауіпсіздік шараларының барлығы сақталған, және жұмыс тәртібі де өте ыңғайлы. Ал дәл қазір мен байқап тұрғаным, мына бір компьютердің экранның бетінде жалпы температура, теплица деген сынды осы тұрғысында түсіндіріп өтсеңіз. Бұл тұрғыда түсіндіріп өтетін болсақ, бұл жалпы бұл жер осы жылыжайдың миі деп айтсақ та болады. Барлық процесс осы жерден жүргізіледі. Яғни артыңыздағы экраннан көріп тұрғаныңыздай, бұл жерде ең бірінші даладағы болып жатқан жағдайлар еске алынады. Ол яғни мысалы даланың температурасы, даланың ылғалдылығы, жел қай жақтан соғып тұр, қандай жылдамдықпен соғып тұр, қанша күннің сәулесі жиналып жатыр, соның барлығы осы экранға түседі.
Және де соның асына келетін болсаңыз, ол жерде жаңағы жылыжайдың ішіндегі температуралар жазылған. Жылыжайдың өзі негізі 4-ке бөлінген. Әр 4 бөлікте өзінің датчиктер тұр. Температурный, влажность өлшейтін датчиктер, әртүрлі датчиктер тұр. Солар осыған хабар береді, и сол арқылы жаңағы климатты управлять етеміз, поливті де сомен управлять етеміз, барлығы осы жерден іске асады. Мерей мырза, жалпы енді сұрай кетейікші, дәл осы жылжайдың ашылғанына қанша уақыт болды? Және мұнда қанша қызметкер жұмыс жасайды қазіргі таңда? Бұл жылжайдың ашылғаны 2019-дан бері жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда 25-30 адам жұмыс істейді. Олардың әрқайсысының өзінің қызметі бар, я? Жалпылама, қандай қызметкерлердің басым көпшілігі жұмыс жасайды? Кәдімгі осы өсімдікті бағып қағатын адамдар көп жұмыс жасайды бұнда, керегі де сол адамдар, яғни бұл жәнегі басынан бастап, және көшет кезінен бастап қарайтын адамдардың ролі өте ерекше, деп айтсақ та болады. Неге десеңіз, егер қарайтын адамдар дұрыс болмаса, өнімді тоже дұрыс болмайды. Жалпы негізі тағы бір психологиялық сұрақ ойыма келіп тұр. Жалпы негізі өсімдіктің өсуіне жалпы адамның көңілге әсер ете ме? Осыны көп жерден естіп жатырмын да. Негізі әсер етеді деп ойлаймын, әсер етеді деп ойлаймын. Неге десеңіз, көңіл күйі жақсы адамның өнімі де жақсы болады ғой. И көп жерлерден мен де оқығам, но бірақ енді тестировать етіп өйтіп көрген жоқпын. И көп жерлерде айтады, мысалы, жаңа классический музыкаға мысалы тоже әсер етеді, өнім жақсы болады деп. Болашақта тестировать етіп көреміз деп ойлаймыз онда. Болашақта, яғни жылжайға келгендеріңізде мүмкін әуелеткен әсем ән шырқалып тұрар, иә? Әсем ән болғанда именно классический музыкалар. Классикалық музыкалар. Тамаша.